өте жылдам шығыл дерек зейнеткерлер үшін жақсы жаңалық ассалаумағалейкум зейнеткерлер және қоғамымыздың дамуында алда жүрген тұлғалар біздің каналымызға қош келдіңіз және де видеоролигіміз турасында рахмет мәліметке ие болуды қаласаңыз видео төмендегі бір ғана лайк де подписаться түймелерін баса кетуіңізді сұранамыз әрбір лайгыңыз үшін алланың сізге нығметі болсын ал онда біз бастадық дүйсенбіден бастап зейнеткерлер үш мың теңгеден жәрдемақы алатыны рас па ютубте қазақстандықтардың қолданушылары осы дүйсенбіден бастап зейнеткерлер аз қамтылғандарға және азаматтардың басқа да санаттарында үш мың теңгеден үш жүз мың теңгеден мөлшерінде арнайы жәрдемақы ал олардың кейбіреулері екі жүз мың теңгеден үстемақы алатыны туралы жарнамалық видео тарады бұл шындыққа жанаспайды деп хабарлайды мэгиджен точка кз тілшісі стоп фейк точка кз сайтына сілтеме жасап желіде тарқалған бұл видео атамекен бизнес телеарнасының жаңалықтар шығарылғандай алынғанысында, ұсынды алайда оның дыбысталуы өзгертілген жүргізушінің даусы басқа дауыспен алмастырылып және мәтіні қомақты дәрежедегі жәрдемақы туралы айтылады телеарнаның сайтында зейнеткерлерменен менен аз қамтылған төленетін үш жүз мың теңге мөлшеріндегі төлем туралы жаңалықтар жоқ еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі ресми сайтында да осындай тақырыптағы жаңалықтар болмаған сонымен қатар хабарландыру мәтінін күмән біріншіден осы дейсен бізден бастап деген сөз өте бұлыңғыр диктор нақтып күнді атамайды яғни көрермендерді жатастырмайды екіншіден жаңа ұғылтырылған төлем тағайындалған азаматтардың санаттары тола келе олар зейнеткерлердің кедейлерді және басқа да санаттарды айтады ал бұнда нақты тұжырым емес яғни оның бәрі бірдей жатады бұлар да жаңластырылады бұл адам видеосының мақсаты көрерменнің мазмұны қайдада бір төлемдерге қатысы жоқ үшінші тараптағы сайтта өсуі үшін бұл дәлелдемеге растап үш жүз мың теңгедегі жәрдемақы төленетіні туралы жарнама жалған деп қорытынды жасалатын болады бұл туралы ресми ақпарат жоқ олар ролик жасау үшін пайдаланылған бағдарламаны шығарған атамекен бизнес телеарнасының мұндай жаңалықтарды шықпаған бізді тамашылауды жалғастырыңыз сау саламат болыңыз